армысыздар ағайындар, бүгін хижра бойынша 26 мен 27-нің жұлдызына қараған түні болып есептеледі. Бүгін оннан 11-ні оқыған қадір түні. Бұны енді қазір осындай қарама қайшылық бар біздерде. Енді халық қанша осы құдайдан хабар бойынша, дерек бойынша айтқанмен де ол мына білімділер, мына масхаб несіне жүгінгендер, жалпы білімге шоғын болғандар бәрі сол қадір түні ертең деп жатыр. Ал енді ауа райымен бұны енді құдай өзі дәлелдерін көрсетеді, түсінетін адам ұғынықты алып. Қадір түнінің енді бұл да бір неге қадір түні осылай айтылады, яғни қадір түн деген бұл Құранмен байланысты барлық істердің, амалдардың нәтижеленетін күні. Яғни Құран түскен күн дейді да, енді бір көбісі осы, біз енді осындай қадір түні қарсы алсақ болды, барлық амалдарымыз, барлық нелеріміз өзінен жоғалып кетеді, біз тек керемет жәннаттық боламыз деген ұғым бар. Ол енді қате ұғым. Бұл қадір түн деген біздің бір жылға бойынғы істеген істерімізге, амалдарымызға, берген садақаларымыз, жасаған құлшылықтарымызға соған жауап берілетін, соған жауап беруге, яғни үкім түсетін күн. Сондықтан қадір түні бар. Мың айдан қадір деген өзі адамның тағдыры, өзі сол мың айға есептеліп жазылады. 83 күннен әр жағында сосын Алланың өзінің нығметіне қарай әркім өзі өмір сүретін, өз жасын қосып бере беретін. Негізі осы қадір түнінің жаңағы байланысы Құран, яғни барлық нәрсенің Құранменен нәтижеленетін, Құранменен бейнеленетін, Құран арқылы барлық осы тағдырды жазатын ескертіп тұр. Сонымен енді бүгінгі тақырыбымызды да осы біздің әрі қарай тағдыр туралы жалғастырайық. Кешегі алдындағы бейнежазба бойынша берілген деректерге біраз сауалдарға түсіп жатырмын. Рухани ақталу үшін мен енді айтып кеткен, рухани ақталуын еркектер болу керек. Рухани сондай дәрежесі, тақуалығы жетілген, Құран діні жалғанған сондай еркектерге әйелдердің өзін мойынсынып ақталу керек. Әрине оған тек әйелдеріміз, еркектер де сол өзінің күнәсін ақталу ол міндетті түрде. Осындай оған енді ақыл толған, жас келін жасқа келген, үлкен жасқа келген сондай болмаса, жастардың алдында ол бірін бірін ақталу деген ол болмайды. Соған енді біреулер сұрақ қойыпты, біз поптың алдында барып ақталсақ бола ма деп. Бұның өзі енді бәрі қателік, бәрі айналып келгенде Құран, енді ол Інжілде Құранның бөлшегі ғой, Тәуратта Құранның бөлшегі сөзіне. Бірақ Құран негізгі толық осы ислам, онда да қазақ қалпында. Сондықтан кім Құранды толық меңгереді, тек қана солар арқылы ғана ақталады. Себебі ол ақталу деген тек қана ол екі жақты болмайды. Яғни өзінің күнәсін, айтқан күнәсіне қарай мойындауына қарай оған Алладан қолдау, жаңағы қуат қосылады. Сол жаңағы ақталушы, тыңдаушы еркек арқылы, тақуасы арқылы солай жалғанат, аянға жалғанат, оған жауап келеді. Рухани жаңағы жалғанып тұрады. Бұны рухани жалғаны деген ол міндетті түрде. Енді мен кейбіреулерге жаңағы ұрық деген күйеуім, Иса пайғамбар мен күйеуім деген ұрыққа жаным күйеу десе, көбісі енді осыған бір тәндік дүниелік қалпында түсінеді, ол қалай деп. Яғни кез келген адамның жаны ол өзінің меншігі емес, ол Алланың берілген нығметі, Алланың өзінің мүлкі. Сол енді ұрық та сол Алланың мүлкі. Сондықтан соны тылсымдық ақыреттің тұрғыда бір біріне бағынышты қылып қойған. Яғни жан ұрықтың қызметшісі қай уақытында. Сондықтан еркектерді әйелдерден артық жаратын деген Алла тағаланың үкімі бар. Осындай жағдайда енді қазір көбі енді әйелдеріміздің өз білімді осындай ізденісте жүргендер бар. Бірақ олардың енді күйеулері ондай дәрежені меңгере алмаған, немесе діннен де қашып жүргендер бар. Осындай әйелдерге міндетті түрде сол мына рухани жоғары биік дәрежелі мына еркектермен жалғануға үкім түседі. Ол қандай үкім түседі? Ол енді әрбіреуге киім беріп жатады, аяқ киім алып жатады, я болмаса бір киім алмасып жатады деген сол осы міне. Сен рухани қуатты сол еркек арқылы аласың, сол еркек алдында есеп беріп тұрасың деген ол белгі. Осындай белгімен талай әйелдер менен өздерінің құпия сырларын айтып тұрады, оған ақыл беріп тұрамыз. Мінекі бұл рухани ақтау деген өзі мына сол еркектің жетелеуіменен соның өзінің
берген тапсырмаларын орындау арқылы әрбір әйел өзінің бір белгілі бір биігіне жетуге мүмкіндік бар, соны періштелік қасиетпен көруге. Сонымен бірге енді мына қазіргі біздің енді көп сауалдар туғызып отырған мына тағдыр туралы, тағдыр туралы не бізде қате ұғымда беріліп қалған тағдыр деген алла тағала саған жамандық болса да ой алланың сынағы деген осының бәрі қателік. Алла тағала ешкімге жамандықты жазбаған, ешкімге қайғы қасіретті жазбаған, сондықтан алла тағала бұны құранда егер де бастарыңа бір жамандық келсе, қиын қыстаулық жағдай келсе, онда ол екі қол істеңдерін деп берген. Енді алла тағаладан сонда сынақ мүмкінде түспейді деген ол да қате ұғым. Өйткені біздің күнәмізді, қателіктерімізді өшіріп отырсын, уақытылы біздің тағдырымызды түзеп отырсын, өзінің жазған тағдырына қарай бейімдеу үшін әрине алла тағала тарапынан міндетті түрде сынақтар болып жатады. Ол сынақтар қандай болады? Ол сынақтар мінекей ескертуменен, алдымен түспенен ескертетін аянменен, басқа бір белгілермен белгі береді. Осындайды біз көбіміз ұғына алмаймыз, түстің өзін дұрыс түсінбейміз. Аян дегеннің өзін біз түс қандай, аян қарай оны біз анықтаудан мүлде кейде шатастырып алғанбыз. Түс көрсетті оны аяндай көреміз бәрін бар оқиғаны. Ал енді аян деген ол жорылмайтын түсті айтады. Аян деген ол жорылмайды, ол нақты беріледі. Мысалы сіздің Меккеге барып зиратта жүрген көрсетеді, не болса әулиенің басына барып зиратта жүрген көрсетеді. Сондай бір жақсылық амалдар көрсетсе ол аян мінекей, я болмаса бір жамандықты көрсетеді мінекей. Мынаның алдында мынандай жамандық тұр деп, сол жамандықты көріп отырсаң ол кезде осылардың бәрін сен садақа беріп, құран оқытып, амал жасап, яғни жақсылықты бекіту керек, жаманшылықтан айналып өтуге тырысу керек. Ал енді түс деген ол аян сияқты да болады. Неше түрлі адам түспен өзінің ішіндегісін оқиды. Қазір біздің жасап жатқандарымыз, амалдарымыздың бәрі көбісі мұны айналып келгенде көбіне осы қалайда адамның ол түс көру қабілетін жеткізу, жанды бостандыққа шығару. Қазір ата жолын жазбасын оқып, осы ата жолында осы ізденіп қамшалып келе жатқанда бұлардың бәрі түске жалғанып жатыр, өзінің денесінде көріп жатыр барлық, өзінің тәнінде тұрған, өзінің басқа мына тағдырында тұрған оқиғаларды күнде осы көріп жатады. Бірақ соның ішінен енді еліктен өткізіп оны бағыт бағдар беріп отыру ол енді әркімнің қолынан келмейді. Оның керек емесін алып тастап, кәдімгі құранмен сәйкестендіріп үнемі соны мына садақамен не оны үнемі соны тазалығын өткізіп, зираттан өткізіп, оны жете осы ата жолының ақ сұңқарларының міндеті болу керек еді. Бірақ оның қазір 90% бұл ата жолы өз мақсатымен мүддесін орындап жатқан жоқ. Қазір ақыл сұңқар дегендеріміздің көбісі мына жалған тәуіпке айналып алған. Ордаға шақырылады, әйтеуір садақасын салса болды, соғасын қалайда болсын біледі, әйтеуір зиратқа апарса жаман болмайтын, қалайда зираттатады да соғасын сол зиратқа өздері киініп алады да зираттан келгенін қайттан шешініп баяғы әлеуле айналып алып жүре береді. Сөйтіп жүріп қыспаққа түсіп жатқан әрбір осындай садақа алып зиратқа апарғаннан кейін бастарының ұйытпасына жамандық келіп жатқан, осындай сынап жатыр. Бірақ сонда да түсініп жатқан жоқ. Оны құранда ескерткен, 200 тілдерде жылына бір екі рет сынасам сонда да түсінбейді. Мінекей мына осындай сынақтар болады міндетті түрде. Ол мына біздің 200 жылымызға, яғни біз құдайдан қорықпаймыз, мына заңнан қорқамыз, адамнан қорқамыз, керек емес нәрселерден қорқамыз. Құдайдан қорыққан адам ол ешқашан да жамандыққа бармайды, ол үкіметтің де басқаның да дұрыс заңдарын ешқашан да бұзбайды, ұрлық қылмайды, басқа жасамайды, жаман сөз айтпайды. Мінекей енді осының тағы бір жағдай қазір біздің қазақ халқында мінекей ақтау мәскерінше мына қазақ халқы мына тәубешіл халық болғанбыз. Соның бәрі мына ата дәстүріміз әрбір амал жағып тұр. Бірақ біз осыны жоғалтқанымыз соншалықты қазір жастардың бәрі білім біліп алып ақылшы болып кетті шетінен. Оның бәрі енді қазір жастардың қазір шымбұрау тәпсір білмесе білсе болды, бір я болмаса бір жаңа мынау журналистік бір нелерді бітірсе болды, елге ақ айтып шыға келеді. Барлық мына сайттардың бетінде отырған жастар осы анау болмайды, мынау болмайды деп үлкендердің қазіргі көптілер ондай жерге кіріп жазуға неге сондай мүмкіндігі жоқ, оған да бір мамандық керек. Мынау қазіргі техникамен жұмыс істеудің өзі де өзі бір үлкендерге қиын. Сондықтан қазіргі жағдайда барлық жерде біздің жастардың ақылмен өмір сүріп жатырмыз, яғни мастықпенен, шындылықпенен. Оларға қарсы сөз айтсаң бәрі жабыла кетеді. Бұның артында не болды? Бұның артынан осы бұның өзі ақымақтықты, яғни осы біздің жастарымыз өздеріміз өзімізді батпаққа батырып жатқанымыз, тағдырларын былғап жатқанымыз, ертең олардың тағдырларында болса жауап келіп жатқан, оны біз енді шаруамыз жоқ.
Қазір осындай өздерінің бақыласы міндетті түрде жылына бір рет, екі рет сынап Алла Тағала мұнда екі жілікке тосқауыл беріп отырып, белгі салып отырады. Оның бірі мінекі, қазір міне біздің мына мазхабымыз, мына сопылық деп жүрген тарихаттарымыз қарасақ, бәрі андай бір көп жастар олар әуелі мынау ақталудан өту, әуелі өзінің мына адамдық парыздарын орындаудың орнына бірден осы дінді меңгереді де, мен соғым дейді, білімді деген еді жақсылар тез меңгереді. Сосын пәлен әуелі былай айтты, деген әуелі былай айтты, ол бойына шақ келе ме, келмей ме, ол қандай жағдайда айтты. Пайғамбарымыз кезінде оны не мақсатпен айтты, қандай жағдай, ол заман мен бұл заманның айырмашылығы осында шаруашылық. Шетпен білімді ақыл айтып, өйені оған қарсысын, оны өздерін өздері пәлен тілеп алатындар көп, оның бәрі көкірек көз ашылмаған дейді, яғни бұның бәрі айналып келгенде ол тағдырмен байланысты. Енді маңдай көздің тағдыры ашылмай, адамның тағдырынан хабар келіп оны тазару мүмкін емес. Ал енді маңдай көз ашу үшін бірінші не болу керек? Бірінші аяқ болған аяқ таза болу керек. Әйел адамда етек болмаса, әйел адамда табан таза болмаса, аяқты қорғалдырып мәсі киіп сондай мейтінгесе, ол аяқ ешқашан да тазармайды. Біз күнәнің бәрі аяққа жазады. Мейлі ол жыныстық қатынас болсын, мейлі басқа болсын, аяққа салмақ түседі. Қазір үлкендер көп, бәрі жүрістерін бәрі өте ауырлап кеткен ақсақ, әртүрлі жағдайға түсіп жатқандардың бәрі осы ақталмаған күнәлер. Мінекей аяқ, бұл ақталмаған күнә. Сосын келіп аяқсыз келіп жатқан балдар осылардың бәрі бұл бұрынғы сол нәсілдердің қайталануы. Екінші енді онан кейінгі ол белдің тазару. Белдің тазару мінекей осы мына біздің жыныстық қатынасымыз, мына жыныстық мүшелерін таза ұстау болсын, бәрі айналып келгенде сол біздің артымыздағы тағдырымыздан әруақтық тарихтағы белгіден ажыруға әкеп соқтырады. Жеті атамыздан ажыраймыз. Қазір мұндай бел таза, жақсы әйел жатырым болмайды дейді, жақсы бел таза. Қазір әйелді еркек дете алмайсың, өйткені жастардың өзі ғұрыптық сапасы төмендесіп кеткен. Бұл да мінекей тағдырдың кәдімгідей оны жабу, лағынеттелу, қаралыққа түсуі. Бұдан кейінгі енді қарасаң, ол енді мынау еңбек арқылы қолдың ағаруы, тағдырдың ықпалы деген сол не. Екі қолымыздың ағаруы деген ол да міне кезінде ол да Құранда тұр. Мұса пайғамбарымыз байқамай адамды өлтіріп қойып, содан кейін 8 жыл жалда жүріп, содан кейін барып келсе, арамыздан осы хикметтер, осындай хикметтер алға арамыздан уақи келді. Оттан бар ол таяғын жыланған сондай құдіретті аса таяқ ұстады деген бұның бәрі болды белгі. Яғни қолдың ағаруы біздің адал еңбек етуімізбенен біздің осы мына денеміздегі тұрған жын қуаттарын көбейтіп өсіріп оны кісілікке айналдырумен байланысты. Сосын барып мінекей болды мына көкірек, мінекей көкірек көзі мына жүректің тазалығына келіп содан кейін айтып ол мына абай атамыз көңіл туралы көп жазған, шәкірім атамыз да бар көңіл туралы. Яғни адамның ұжданлық бұлардың бәрі біздің мына сыртқы бой өрісімізбен қызда бой жеткілейді, еркекте бойдақ дейді. Яғни екі жарты бір бөтін болу сол бір біріне қуат алмасу, олардың бәрі отбасылық жағдаймен, балам өмір ұрпаққа келмен, өмірге жарға келмен міндетті түрде байланысты. Ал енді бастың тазалығы ол міндетті түрде ең соңғы болып адамның ақыл толымен бастың тазалығына 40 бала адам баланы екі жасқа дейін емізу керек, 40 ен ақыл толады деген ол міндетті баспен байланысты айтылған. Сол бастың тазалық міндетті оған әйелдер жаулықты еркек адам көрікті басты терлету, әбден мынау терісін жұқартудың бастың басында өзінің өрісі қалыптасу керек. Енді сондықтан енді қазір әр нәрсенің өзінің Алла Тағала өзінің киісін соны қорғау үшін бекітіп қойған. Біздің қазіргі заманда болса бар келіп киім кигеп тірелеп, осының біздің ғылымсыздығымыз, мына ғылым министрлігінің өзі орамалға қарсы шығып, ағжымызда қыздарымыз орамал тартылмай, біздің мына өздері бас киімнен алшақтап қалған өзі осы мына шайтан ықпалына, әбілістің ықпалында ел мемлекет басқарғанда мемлекеттерімізге ол дәлел болады. Себебі қандай да бір ненің киімнің өзінің тексеріп көрген хикметі болады. Біздің қазір мына жасаған бар амалымыз Алла Тағаланың жауабы бар, оның хикметі бар. Мысалы мен өз басымнан талай өткіздім. Тақия киіп жүрсем маған тіптен кейтен бәшеде жатқан гайлерім өзі тоқтатпайтынды. Бұл соңғы ретін неге деп тақия киіп бұрын жүрген жұрттың бәрі сыйлап не қатын қазіргі жағдайды қарасаңыз орамал тартқан адамға жаулықты әйелге автобустың іші кіргенде еріксіз жастатып орын береді. Мейлі қандай жағдай, өзіңде сол енді мысалы осындай
жаулықты болсын, кемшек әйелдер өсін көзінде сан құрмет кеттің кеп болады тұран іштегі тұран қолымы деп иманынан қолынан қабар береді. Қанды өз етегі қосын, осында өзі бұрынғы ата дәстүрін сақтаған деген қай жерде болсын құрмет бар екен олды қоғамда көрініп тұрды. Ал енді тағына жастарымыздың қазір маған көбісі мынау жігіттер еркектер ел қыздарына еркектер неғып кетті осындай мені алдап кетті басқа болды дейді. Ал егер сол қыздарымыз жаулықты болса, қыздарымыз етекті болса, оған сол киімнің өзінің киісі болады, қорғап тұрады. Ондай қызды ешқашанда ондай жамандыққа түсінбейді. Алла тағала қорғайтын алланың уәдесі бар. Алланың бұйырған парызын орындаған алла уәдесін орындайды. Ол бұл пендесін алла тағала қалайды, өзінің күзетшілері арқылы, аруақтар арқылы қорғайды. Міне бұл осы жағынан келгенде біз тағы да үлкен қателік жібереміз. Қыздарымыз шашын жайып көшеге көтін ашып шалбар киіп жібереміз де біздің қызымыз осындай бақытсыз қашырады деп бізге ондай хабарлар келіп отыр. Мен қызым күйеуге тимеді осындай бақытсыз қырып болғанның бәрі, бірақ айта алмаймыз. Біз енді оны бірақ нәрселер біз енді қайта жүреміз, Құдайға жүгінеміз. Сол аруақтарға хабар берсін, онда сен мына Құран оқып хатым шығар, сосын жауабын аласың дейін. Ал болмаса бізде қазір оған тек айтқанмен біз түсініктеріміз жалқын, осындай хабарлар жол байланып қалды, мынау қалды, оның бәрі неден пайда болып тұр? Осының бәрі міне де ар ұят деген нәрсені, онан кейінгі қазіргі біздің күйімізден, алдағымыздан, күзетшімізден арылып қалған бар адамдарымыз жиі өте сирек кездеседі. Онда үлкендерде ондай жоқ, сөздерінде пәтуасы жоқ. Себебі неге? Сендердің алдарынан күзетшілер қоямын, көрсеңдер пайда сөзіне, көрмесеңдер зиян өзіне, әркім өзінің қалауын деп пенші алуын түзетуші емес деп, бұл міне тілдіген байланысы. Мына жын қуатын өсірудің өзі адам айттық төрт нәрседен тұрады. Мынау ойлау қабілетінен, көру қабілетінен, есту қабілетінен және мына сөйлеу қабілетінен. Бұл сөйлеу қабілеті ең ішіндегі маңызды. Сөз арқылы біз жамандықты да жақсылықты өзіміздің басымызға осы жақындатамыз. Тоғыз бөленің басыңа келетін он бөленің тоғызы тілден дейтін себебі қазір мінекей орыс тілді қалай болса осы вобщем еще уже деген сияқты сөздермен сөйлейді. Оны осы сөздер мына сөз үндестік заңы бұзылады, сөз бұзылады, соның өзінде оған басқаша бөлінеді де ол бақашаян болып өзіңізе ауру да сонан туады. Қазір мінекей жұрт денсаулығымызды сақтаймыз, әуелі денсаулық үшін бірінші мына тілімді дұрыстау керек, мына ар ұят бойыңды дұрыстау керек, онсыз денсаулық қай жақтан болатын дейді. Бұны бірақ біздің өзі дін министрі, мына дін министрі, мына біздің денсаулық министрлер деген соның өздері соның өзі қағидасын білмейді. бұзғаннан кейін халыққа қазір мінекей жастар теріс ақыл беріп жатыр. Жастар өздерінің мына жындылығынан жұртқа ақыл береді. Соны біз қазір қарасаң халықтың бәрі жастардың ақылымен өмір сүрген біздердің бәрі көбі мастықта өмір сүріп жатырмыз, мас адамдар сияқтымыз. бұған қазір ақыл айтып біреуге түсіндіру мүмкін емес қазіргі үлкендерге. бірақ бұның бәрінде де алла тағала өзі нұрын түсіріп жатыр. қазір арпалыспас болсын, менен кейін деген аурулар пайда болатын болсын да жалаңаштықтан біздің ішімізден өрісімізден бөлінгеннен сараудың өзі адамның өрісінен бөлінгеннен соның бала балдарға жоғады. мінекей осындай осындай бәрі естен пайда болады. ештен қорғанатын бір ақ тәсіл бар, ол мінекей мына тазалық сақтау, киім толық болу керек. адам терісінде жаман иісті өзің жаға білу керек, сол кезде сырттан келетін иісті қабылдамайды. сосындай бірінші осы киімді меңгере бастағанда әрине ол тері түле бастайды. баста осы орамалын қашан шешкенше әйел адам екі адам қайта қайта бас киім шешіп алып анау теріге не түсе бастайды, оны бас қыши бастайды, оның бәрі бір азап сияқты көрінеді. сосын қайтадан шешіп осыдан өту керек. бұл да міне тозақтық. болмаса қазір бұл дүниеде ол терің тазартма, ол дүниеге баратын алладан хайуан қылып сені терің тазартуға мәжбүрлік етті. яғни жан өзінің керекті өзінің қуатын алу керек. сондықтан мына адамдық тұрғыда алмағанда осы хайуандық тұрғыда міне тозақ деген сол. сондықтан адам өзінің тәнін тозаққа салу керек міне осылай ғой. сонан кейін барып бір уақыттар өтеді. мінекей қазір өз мына осы жаздың күннің өзінде де үшіншілікпенен осы үш жылықпенен жылы қыстық мәсімен жүреміз. қыста да сол мәсімен жүреміз. осылардың бәріне аяғымыз қалыптасқан, теріміз соған бір қалыпты, соған дәлелдеп оны басқан енді қаламайды. ондай осындай осындай мына өзінің киімнің де өзінің мына сынағын болады. осы киімнің сынағын өлу керек. сонда ғана біздің мына бой өрісіміз қалыптасады, арза өтіп пайда болады және тағы бір несі мына адамның мына жаны оянған кезде иіс сезу қабілеті пайда болса шынында қиын. енді шынымен қазір жағда бәрі сасып жүр, біреулердің өліп иісі шығады. шынымен осы киініп мына дәретпен жүрген адамдар жаман сасық иісті біле бастайды. сосын ол көшеде басқа жүруі де
қиын бола бастайды. Міне осындай жағдай мен өз басынан өткен. Алыстан келе жатқан шашын жайып жатқан әйелді көріп, шалбар киіп жатқан әйелдер осында артында шығып кесіртке сияқты жәндіктің иісі еріп кетеді. Еріп қазір кесіртке сияқты болды. Иіс сондай болды. Соны кім көрем де алыстан тұншығып кәдімгі қасынан өткенше деп сөйтіп демалмайтын. Автобусқа кірсек тіптен мүмкін емес. Әкімнің осы зәрдің иісі, әйелдердің үстінен еркектің ұрқының иісіне дейін кәдімгі жалаңаштығын шығып тұр. Соны сезетін. Сондай бұл да мінекей болып оңай емес. Осындай жағдайға түсесің. Сонан кейін бе адамды өзінде ақылдың иммунитеті ғой енді қалыптаса бастайды. Сондай жалаңаштық білетін жерді жек көре бастайды. Өзі жан жақтырмайды, оның көңілі қаламайды. Ондай сөйлескісі келмейді. Осындай бір кезеңдер болады. Бір торы болдым. Сөйтіп жүріп бір уақыттарда мынау колхозды қорған түседі. Мен оны кейіннен байқадым. Кейіннен қанша уақыт бұрын автобусқа тұншығатын болсам еркін отыра беретін болдым. Қасымдағы адамдардың бір сөйлеп отырғанына қарап осыны ішіп алған сөзін айтып отыр деп және иіскеп көрсем шынымен арақтың иісі шықты. Айым сонда қалай мен оның иісін сезбедім деп тіптен ол анау үсті сасып кеткен бір кейде орыстардың қарап жатсаң үстіне бір шошқаның иісі сасып тұрады. Сондайлар сені кейіннен ондай сезбейтін болып сөйтсем адамның өрісінде сондай қорған пайда болады. Ана иісті енгізбейтін қазіргі біз кезінде Алматыға келіп оқуға келген кезде Алматы қалалықтардың иттің тұмсығына жаңағы не байлап қойып жүргендерін тұмсық қап байлап қойған соған күлетін еді. ойпырмай мына итке де мынандай салады екен ғой деп. Енді сол қарап отырсаң қазір адамдарымыздың өзі алланың азабы сол ғой. Енді бұзықтардың мұрнына тақ саламын деген кәдімгі мына мұрындағы иіссез қабілетті мына иісті ол өзі қорытып тұрып соның қарсылықты соның бездері бәрі жойылғаннан кейін кез келген иісті ол өкпеге өтіп кетеді, тәнге өтіп кетеді. Жаңағы қазір мұрын қап киіп алып сөйтіп жаңағы қорғанып жүр көше арасында жүрдің бәрі ит сияқты мына мұрнына шөріп байлап алып бұл енің бәрі бірақ ол қорғанбайды. Сенің басың жалаңаш, тәнің жалаңаш, бүкіл тәнің қазір сен демалып тұрып сол иістерменен осының бәрі қазір біздің мынау ғылымсыз денсаулық сақтау министрі болатын ғылымсыз мынау білім министрлерінің осындай жағдайға халықты азапқа түсіріп жатқанына бұл дәлел. Бұл бірақ қазір бүгін қазіргі осыдан 10 жыл бұрын айтқандарымыз бүгінгі заманда соның бәрі оқып көрсеңіздер келіп жатыр. Оны біз емес алла тағаладан сол аруақтардың үнімен жаздырған ол дәлел. 2018 жыл қандай болатын деген кезінде жаздырған екен. Маған санмен белгілі деген. Қазір енді тағы да біздің осы айтып жатқан көп нәрселеріміздің бәрі мына алла тағаланың шындық түсіп жатыр. Біз соны зікір арқылы соны дәлелдеп жазып жатырмыз. Бірақ оған мойынсынып жатқан жоқ. Бәрі оның бәрі ертең ел болмаса ендігін шығарып сол бәрі сол алланың түскен жер бетіне үкімі ол орындала бастайды. Халық азапқа түсе бастайды. Осындай жағдай енді мына маңдай көзі ашылу маңызды. Қазір енді көп сауалдар бар. Не көп көріпкел көп, не көп осы білгіштер көп. Бұлардың бәрі біз айналып келгенде қайда кеп тірелуіміз керек. Біз айналып келгенде осы ақылды кімнен аламыз? Күмбізге жол көрсетіп деген кезде халыққа міндетті түрде осы мына маңдай көзі ашылған мейлі әйел болсын, аққу болсын, сұңқар болсын, қандай да бір көріпкел бір не болсын, мейлі ол имам болсын, маңдай көзі ашылу міндетті болу керек. Маңдай көзі ашылғанда ұждан болады. Ұжданды алла тағала сол ұжданды пенделер арқылы халықты бақылап тұрады, халыққа жол көрсетеді. Міне осыны осы жағдайды міндетті түрде біз енді ұжданлықты қалай меңгереміз, маңдай көзі бар жоғын қалай тексереміз деген осы сауалдарға біз енді жауап іздеуіміз керек. Соны халыққа түсіндіруіміз керек. Әйтпесе қазір енді біз бәріміз де ақылдымыз, бәріміз де кереметпіз, бірақ айналып кеткенде амал тұрғысында ешқандай халыққа бір нәтижелі бағыт бағдар беріп жатқан жоқ. Осындай жағдайдан кейін осындай біздің ауыз берішіміз бұзылып жатыр. Ел білушілер бір бірімен өзара соғысып жатыр. Мына жастарымызды түрмеге тоқытып жатыр. Анау вахабист болып кетті, анау тағы террорист болып кетті. Олардың бәріне біз енді ортақ мына халқымыздан өз үлкен ақсақалдардан осындай жеткен сол маңдай көз ашылу хабар алып тұратын осы аққу сұңқарларды дайындап солардың мына ақылдарымен қорытатын төбелерді сайлау керек. Неге біз осылардың бәрін бір бірімізді қырыстырып қоюымыз керек? Неге мысалы елбасы мен әбілхайыр жақтап сол анау мұхтар соғысу керек? Бір дүниеге таласып ол болмайды. Неге олар сол осылардың бәрі неге халқымызға қызмет етпейді? Неге ақшаларын осындай адамның рухани дамуына халқымыздың қазақтың
Осын бір тас бірлігіне неге соған қызметке алмайды? Осын бәрі Аллаң Құдайдың берген қазақтың жерінен шыққан өнімдер ғой. Бәрі ешқайдан келген жоқ. Осында осындай қазір тағы да осындай болашақта болатын енді рухани жасылдықтың енді осында 5-10 шақтың маңында қабарын береміз. Алдағы осы жылдың аяғында не болады? Оған дейін неге біз қазір қандай амалдарды бірінші орындаған дұрыс, қандайды меңгерген дұрыс деген сияқты қайта-қайта енді түсіндіре береміз. Бір-бірімізге енді ұғыну үшін бір-бірімізді бір тілді түсіну, қазақ тілінің өзі бір тіл болғанымен де қазір біз бір-бірімізді түсіну қабілетінен айырдық қарап отырсаңыздар, бір ғана қабілетін қарсы алу үшін бақырайып тұрып айды Алла тағала көрсетті. 14-ші күні толу керек еді. Қазір сол 10-ші мына масхабшылардың есебімен 10-ші жұлдызында толды. Ол деген соны сенден қателік деген көрсетті. Енді қазір ауа райында осындай болды. Мінекей мына бүгін қадір күні, мінекей қадір түннің алғашқы күні, күн мен түннің нығметі теңіле бастады. Жақсы самал жел жоқ тұр. Батыс жақтарда, маңғыстау жақтарда, өзіне болған бұл жақта нұр түсіп жатыр, жаңбыр жауып жатыр. Осылардың бәрі қадір түніне дайындығы бүкіл қазақта. Бірақ енді ертең қарсы алатындарға ол қандай ауа райы болады, оны Құдай білдіретінін көреміз. Ал аман болайық ағайындар, қадір түніміз қабыл болсын. Әркімге-әркімнің отбасының бастарына Алла тағала өздерінің жинаған имандарына қарай жақсылығын да солай жинап беруге бізде тілектеспіз.